Сәлем достар, сіздермен бірге Dico Free Fire. Бүгін мен сіздерге 3 керемет баг пен нычка көрсететін боламын. Егер де видео қызық болса, ары қарай жалғастырамыз. Ендеше алып кеттік. Ендеше достар, бірінші ол нычка, ол шипарт деген ба, сондай бір жерде орналасқан, яғни картаның шет жағында. Бұл деген яғни ешқандай Wi-Fi-ді өшірусіз нычка. Бұл жерге неге текстурка кіріп кетуге болады, бірақ Wi-Fi-ді өшірусіз ондайсыз болады. Яғни осы жерге келеміз, міне шет жағына, жаңағы үйлердің жанына. Және де осы жерде бір тесік болады. Мынау жерде емес, қателесіп кетпеңіздер. Бұның жанында бір тесік болады. Міне яғни бұл жерде осы жерге отырып кіріп кетуге болады. Қазір көрсететін боламын. Міне осы жерге келіп отырамыз. Болды, текстурканың ішінде жүресіздер. Бұл жерде сыртынан ештеңе көрінбейтін болады. Егер де зона осы жаққа тартатын болса, осы жерде отыруға болады. Яғни өте керемет нычка деп ойлаймын. Ұнаса лайк басамыз. Және де қазір сыртынан көрсететін боламын. Бұл қалай көрінетін ешкім көре алмайды. Бұл нычканы бірнеше рет істеп көргем, ешкім көрмейді. Яғни рейтинг көтеруге өте ыңғайлы. Міне шығып көрсетем, ештеңе көрінбейді. Осы жерде отыра беруге болады. Бұлай жай өтіп бара адам ештеңе көрмеуі мүмкін. Ендеше екінші багқа кететін боламыз. Алып кеттік. Ал достар, екінші баг үшін бізге Марс электрикқа жетіп алу керек. Яғни жаңағы видеоның превьюінен көрген боласыздар, телепорт деп аталады. Соны қалай істеуін көрсетемін, бірақ бұл жерде Wi-Fi-ді өшіріп қосу керек. Бірақ бұл жерде қиын жағдайға түсіп қалған кезде істеуге болады. Яғни жаныңызда адамдар толып кеткен кезде басқа үйге телепорт жасауға болады. Ал ендеше достар, үйге келдік. Бұл үй дегенде бұл жақта антенна, соның үстіне шығып істелінетін баг. Бұл жерде мынандай резинка тұр, яғни дөңгелектер көтеретін барлығымыз білеміз. Соның үстіне шығып, осы антеннадан интернетті өшіреміз де, кішкене жүре тұрамыз, яғни пинкіміз 999-ға қарай көтерілу керек. Қазір 990 болғасын біз түсетін боламыз. Яғни 999 ұстады, енді түсеміз. Енді кез келген бір үйге баратын боламыз. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise. Ал достар, ендеше біз үйге жеттік. Енді бұл үйдің ішінде біз кез келген бұрышқа барып интернетімізді қайта қосу керек. Яғни біз қазір осы есіктің жанындағы бұрышқа келетін боламыз, және де интернетті қайта қосамыз. Интернетті қайта қостық, енді тек күту ғана қалды. Енді қазір пингіміз кішкене көтеріледі, пингіміз кішкене түседі, сол кезде біз телепорт жасайтын боламыз. Яғни қазір пингіміз түсіп жатыр, уже түсті, міне қайтып келдік. Енді лезде телепорт жасалатын болды, міне. Осы багты біз қолдана беруімізге болады. Егер де осы баг ұнаса, онда лайк басып кетіңіздер. Ендеше келесі багқа көшейік. Ал енді достар, келесі баг бізде мотоциклмен. Бізге осы мотоцикл және де су керек, яғни өзен. Өзеннен өткілеріңіз келсе, бірақ жүзу өте көп уақыт алатын болса, онда мотоциклмен өте салға болады. Бірақ оны алдымен емес, артымен өту керек. Міне, разгонмен келіп, артымен жүзсек, онда сумен жүзіп өтуге болады. Міне, достар, біз жүзіп келеміз. Яғни осы баг өте пайдалы деп ойлаймын, өйткені судан жүзу өте ақырын, баяу болады, және де зонада қалып қоюларыңыз мүмкін. Ал мотоцикл арқылы тез жүзіп өтуге болады. Достар, егер де баг ұнаса, лайк басып, подписка жасап жібереміз. Және де бұл видеоны достарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар. Ал достар, егер де багтар мен нычкалар ұнаған болса, және де видео ұнаған болса, онда лайк басып, комментарий жазып кетеміз. Достар, және де бұл видеоны достарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар. Подписация етіп, жанындағы колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Dico Free Fire. Күндеріңіз сәтті өтсін. Ал сау болыңыздар.